Сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермен? Сіздермен бірге адвокат кеңесі Айдары Омарова Айман Мұрат қызы, заңгер, Қазақстан Республикасы президенті жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның және ұлттық құрылтайдың мүшесі. Біз заңсыздық пен қатыгездікке қарсы тұрып, тосқауыл қоймасақ, әділетті қоғамды қалыптастыру қиынның қиыны. Редакциямызға келген әр хат бізді бейжай қалдырмайды. Әр мәселе өзекті, солардың біріне тоқталайық. Біздің отбасымызда баламызға қатысты құпия болған. Оны бір досымыз біліп қойды. Қазір баламыз өсті. Ақша бермесең, сол құпияны балаңа айтып қоямын деп досым қорқыта береді. Не істеуге болады? Досыңыздың әрекеттері заңсыз. Менің ойымша, бұл жерде қылмыстық құрам бар деп санаймын. Бұның салдары ауыр болуы мүмкін. Әсіресе сіздің балаңызға, сіздің отбасыңызға. Сол үшін қазіргі таңда бұны тоқтатудың бірақ жолы бар. Ол полицияға арызданып, сол жерде полиция сіздің арызыңыз бойынша қылмыстық іс тіркейді. Сол қылмысты сотқа жеткізу. Жасым 21-де. Атанам ешқайда шығармайды, ешкіммен араластырмайды. Менің қандай құқығым бар? Біріншіден, жасыңыз 21-де. Сіз кәмелетке толған азаматсыз. Сіздің құқығыңыз бар. Қайда барсаңыз да, қайда тұрсаңыз да, бұл жерде нақты не үшін, қандай себептермен атанаңыз сізді далаға шығармайды, ешкіммен араластырмайды, соны білу керек. Мүмкін сіз құмар ойынға тәуелді шығарсыз. Мүмкін есірткіге, сол үшін сіздің сұрағыңызға жауап беру өте қиын. Мен бір ер азаматпен таныстым. Өзі әкелік құқығынан айырылған. Менің балаларыма әке болуға құқығы бар ма? Өзі менің балаларымды атына жазып, әке болғысы келеді. Бұл жерде ең бірінші мәселе ол сіздің балаларыңызға әке болу емес. Бірінші мәселе ол неге оны әкелік құқығынан айырды? Әкелік құқықты тек қана сот айырады. Тек қана сот барысында ғана дәлелденеді. Өз міндетін атқармаса, немесе бір заңсыз әрекеттер жасаса, сол үшін алдымен соны біліңіз. Менің пікірімше, қазіргі таңда сіз балалардың құқын ойлау керексіз. Сол үшін алдыменен сол құжаттарды зерттеп, құжаттарды көріп, не үшін сіздің жұбайыңызды, болашақ жұбайыңызды әкелік құқынан айырды, соны біліп алып, сонымен шешім қабылдаңыз. Атанам басқа қалада тұрады. Суды тазартатын фильтрді несиеге қымбат бағаға сатып алыпты. Істен шыққан фильтр қолдануға келмейді. Чек жазып бермеген, атанам алаяқ қалданып қалды. Қолында чек болса, 14 күн ішінде тауарды қайтаруға болады. Атанамның қолында несие қағазынан басқа еш нәрсе жоқ. Алаяқты қалай табам, қалай жазалауға болады? Бұл жерде әрине азаматтық істеп айтуға болмайды бұны. Азаматтық қарым-қатынастар деп айтуға да болмайды. Сол үшін әрине бұл жерде қылмыстық құрам болуы мүмкін. Сол үшін сол жергілікті полицияға арыздану керек. Арызыңызды қабылдайды, сонан соң полиция іздейді және де осындай жағдайларды, қандай жағдайлар болды, қылмыстық құрамы бар ма, жоқ па, соны қарастырады. Егер де қылмыстық құрам болса, онда қылмыстық іс тіркеліп сотқа жібереді. Бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Толғандырған сауалыңыз болса, хат жазыңыз. Біз жауап беруге тырысамыз. Есіңізде болсын, кез келген мәселенің шешімі бар. Көріскенше күн жақсы.